жеті шелпектің шарапаты. Баяғыда бір жолаушы келе жатып, жолдан сандық тауып алады. Ашып қараса, алтын тас жатыр. «Құдайым жоқ жерден берді ғой», деп жаттанған бейбақ, алтынға қол соза бергенде, ол үлкен жыланға айналып, өзіне тап береді. «Ей, бейшара, не тапсаң да өз сорыңнан көр!» Сандықта жатып, мың жыл бойы біреу мені босатса алтынмен аптап, күміспен қаптаймын, деп тіледім, ешкім құтқармады. Бүгін кімде кім енді құтқаратын болса, соны жұтып өлтіремін, деп серт бердім, сен кезіктің. Енді сертімді орындаймын, дейді. Жолаушы шыр-пыр болып, сені құтқардым, жібере көр, деп қанша жалынса да жылан көнбейді. Кенет жолаушы алыста келе жатқан 30 адамды көзі шалып қалады. Қуанған жолаушы олардан араша сұрайды. Олар жыланнан қорқып. «Бұл жылан алып екен, оған шамамыз жетпес», деп қолды бір сілтеп кетіп қалады. Жылан жолаушыға жақындай түседі. «Бейбақ, өлген жерім осы болды ғой», дей бергенде тағы да 5 кісінің сұлбасы көрінеді. Жолаушы құтқарар деп оларға жалынады. 30-дың шамасы жетпегенде бізден не күтесің, деп оларда кетіп қалады. Жылан төне береді, бейбақ иманын үйреді. Сол кезде бір кішкентай бала келе қалады. «Ей жылан, мына бейбақтың не жазығы бар?» деп сұрайды. Жылан мән жайды баяндап, 30-дан қайыр, 5 жаннан пайда болмағанда сен не істей аласың, жолыңнан қалма, дейді бала. «Ей жылан, жазықсыз жанға жала жаппа, өтірігіне сенбеймін, айтқаның рас болса, мына денеңмен кішкентай сандыққа қалай сидің? Көз көрмей, көңіл сенбейді», дейді. Жылан бұрқан талқан ашуланып. «Сандықтан қалай шықсам, солай сыйып та кетемін, қарап көз жеткіз», дейді де, түтінге айналып, жоғары көтеріліп, сандыққа кіріп кетеді. Бала сандықты тарс жауып, аузын бекітеді. Сосын жолаушыға, «Жыланнан құтылдың, енді жолыңнан қалма», дейді. Жолаушы қуанып, «Айлаңды асырдың батыр, қарыздармын, жөніңді айт, кімсің?» дейді. Сонда бала, «Бұл жылан орынсыз айтқан өз сөзің. 10 бәленің 9-ы тілден деген. Орынсыз сөз иесін қабады, ақылды адам тілін буады. 30 кісі ұстамаған оразаң, 5 кісі қаза қылған 5 уақыт намазың. Құлшылыққа салғырт қарадың. Олардан қайран болмады. Бірақ сен жұма сайын 7 шелпек пісіріп, кедей кепшіктерге садақа беретін едің. Алла сенің осы қасиетіңді жақсы көретін. Мен өзің пісіріп таратқан 7 шелпекпін. Сені құтқаруға Құдай арнайы жіберді», депті. Осыдан бастап ел ішінде 7 шелпек 7 бәледен жояды. 7 шелпек пісірсең 7 атаңа сауабы тиеді деген ұғым түсінік қалыптасқан.